хей сәлем достар сіздермен бірге қалам бүгін біз достар mincraft rеdit сайтына кіріп неше түрлі майнкрафтқа байланысты қызықты видеолар қарайтын боламыз қызықты суреттер көретін боламыз в общем достар майнкрафтқа қатысты бүкіл қызықты заттардың бәрін қарайтын боламыз достар егер де іздерге осындай видеолар ұнаса видеоға сразу лайк басып жіберіңіздер арнаға тіркеліңіздер тіркелмеген болсаңыздар ал біз достар видеомызға кеттік так достар бұл видеоны қостым бұл видеода достар қараңыздар ред жасаған бұл біреу дейтін шын өмірде е мое қараңыздар даже ішінде да свет жанады достар көріп тұрсыздар ме қараңыздар батареямен жасаған ба немен жасаған керемет керемет шын ре рычагты қараңыздар факел керемет красный о базар жоқ базар жоқ менде өте әдемі базар жоқ қараңыздар достар кнопканы басқан кезде свет жанады базар жоқ сигналдар беріп тұр екен кәдімгі керемет жасаған кәдімгі қараңыздар достар мен майнкрафты тоғыз жыл ойнадым дейді бірақ бұл затты білмедім дейді давайте достар көрейік не зат екенін бәлкім мен де білмеген шығармын че не істеді так люк өтіп кетті да просто так қараңыздар нына былай өтіп кетті так достар бұл затты мен менде білген жоқпын шын айтайын былай люкті қойып былаймніп кетуге болатынын мен де білген жоқпын қазір көріп тұрмын е қалай бұл Әм... достар Діздер... неге мен баядан бір білген жоқпын бұны екі блок жасай алмайды екенсіз тек бір блог да Уау! так мынаны білген жоқпын мен шынымен де осының бәрін вау да ол. достар мына пактарды қараңыздар біреу майнкрафтқа осындай керемет текстурапактар жасаған бұл шыныменде былай қарайтын болсаңыздар уже мультфильм сияқты болып кетті мынау ал давайте достар мына видеоны көрейік мында не болып жатыр емое достар сіздер көрдіңіздер ме басынан бастап көрсейінші сіздерге мынаны қараңыздар бұл обычный жер емес бұл дейтін морковьтар ғой мынаның бәрі сәбіздер достар о май гад бұл неше жердің бәрін егіп тастаған ба сәбізді бұл жердің бәрі сәбіз самый үлкен ферма сияқты ғой мен өмірімде көріп тұрған достар бұның бәрі ферма мынан қараңыздар ол фейерверкпен ұшып көрсетіп жатыр бізге барынша бұның бәрі выживание жасаған біреу е ме достар қараңыздар қаншама қырғын фермадан бәрі Йо, сәбіз өмірде өтпейді ғой майнкрафтта мұндай түрімен дофига екен мындай кәдімгі сәбіздер базар жоқ қараңыздар қаншама жерді алып тастаған бұл ерінбейді адамдар осын жасапты да? не үшін жасапты мынаны белгісіз бәлкім қояндарды асырағысы келді ма қырғын қоянды білмеймін не істегісі келді бұл бұл бұл, бұл. видеомен не ух ты қараңыздар қараңыздар ем так судың астына кіріп кетті онда не бар достар давайте көрейік так мында не бар мында сәбіздерді не жатқан бар да андай Жинағандар, иә бәсе иә е мое пипец просто достар мында карта жасаған даже мына қараңыздар короче мына ну, бүкіл жердің бәрінде сәбіз егілген <laughs> базар жоқ достар тағы да бір ферма туралы видео қарайтын сияқтымыз Мұнда тоже ферма сияқты қазір көреміз так мында не істеген мына қараңыздар автоматикалық ферма вау базар жоқ мен мұндайды әлі жасап үйренген жоқпын бірақ алдағы уақытта үйренгім келіп тұр осындай автоматикалық ферма жасағым келіп тұр қараңыздар достар е ферманы қараңыздар базар жоқ да ну но... керім керім бірақ жасаған бұны ал достар мына видеоны қараңыздар біреу дейтін адамның мүсінін жасаған басының мүсінін қазір тото видеоның дауысын азайтайыншы достар е не жасап жатыр мынау битін қалап жатыр ма не істеп жатыр е ә... мое базар жоқ вот это достар реально эффектно болды да қайтадан қарайықшы достар маған қайтадан көргім келіп тұр бұл видеоны қараңыздар қайтадан көрейік та адамның басы қазрсосын ух ты қараңыздар қандай әдемі қанша уақыт кетті екен бұны жасау үшін базар жоқ короче достар осы видеода қазір бір адам портал жасайтын болады қазір қараңыздар үй үйрене беріңіздер қараңыздар от так мен вообще түсініп тұрған жоқпын қалай жасағанын ол бірақ қазір көреміз бұл дейтін достар реально талант достар қараңыздар тк еще жан жағын бәрін доскамен толтырып тастады жоғарын булыжникпен жапты сосын үйстті есті бірденелер жасады бөлмей махинация қырғын махинация жасап жүрді мына жерде былай салды былай салды жағын и все достар портал дайын тұр қалай жасады мынаны білмеймін достар мен қайталай алмас едім мынаны даже қараңыздар порталға кіріп жатыр ал достар мынаны қараңыздар біреу дейтін майнкрафтта хогвартс жасаған хогвартс дейті не екенін білетін шығарсыздар бұл гарри поттердағы ә, қамал яғни мектеп мынаны ә, қараңыздар қандай керемет ұшып тұратындай қылып жасаған мынаны қараңыздар мына жерде еще мынандай баспалдақтар жасаған достар шыныменде әдемі мен шын айтсам мұндай картта ойнар едім шын айтсам өйткені қызық сияқты бұл шыныменде ал давайте на видеоны көрейік бұл тоже қызықты видео сияқты командамен байланысты сияқты бұл видео қазір көреміз так достар таңғалуға дайын болайық так қаралды и не істейді екен көреміз че қалай қалай жасады да ну достар базар жоқ жоқ мен достар бұл ең күшті видео бүгінгі қараған видеолардың ішіндегі ема достар бұны майнкрафта жасаған біреу шыныменде неше түрлі командалардың арқасында жасаған осыны вау реально достар вау вот это реально вот осы видео лайк осы видеоға реально вот вот это реально прям топ болды Ха-ха, достар біреу дейтін Windows-тың рабочий столдағы суретін майнкрафта жасаған қараңыздар Я, бұл досар шынымен де майнкрафт жасаған ау шыныменде осыны короче жазып алып рабочий стол қойып қоюға та же, енді майнкрафтты бес күн бұрын сатып алдым бұл менің ең алғаш салған үйім жалғастырайын ба қалай дейді құрсын достар бес күн бұрын сатып алған адамның үйі осындай болса мен білмеймін достар мен басында майнкрафт ойнап бастағанда мен үйім мынандай болды иә достар а бұл адамның үйін қараңыздар қандай әдемі достар емае мен даже қазірде мұндай үй сала алмаймын шыны керек блин достар қандай архитектор ойнап жатыр бұл майнкрафта? мен че то алмай жатырмын бұл шынымен де бір строительство жағынан постройка жағынан опыты бар адам ойнаған сияқты бұл ойынды өйткені мынандай үйді достар бес күн ішінде ойнап бес күн бұрын танысып и үй салып тастаған менің ойымша бұл реально өте керемет сияқты егер де бір жыл ойнайтын болса бөлмеймін достар қандай жетістіктерге жетеді бұл адам вау мынаны қараңыздар достар Хе -хе, ма, достар бұл тоже күшті екен қандай күшті емае әдемі екен бұл кәдімгі бұны қалай мен вообще түсініп тұрған жоқпын егерде білсеңіздер достар комментарийя жазып кетіңздер қалай жасады вообще түсініксіз о достар паркур давайте паркур керек давайте паркур е паркур видео қараман көп болды майкрафтан давай көрейік қандай паркур екен ем сен сондай сүйкімдісің дейді cute емое мындай паркурды вообще жасайтын адамдарды мен түсінбеймін достар Энді i really like you, мен мен де сені ұнатамын дейді окей сосын тағы да жүрек жіберді ну дейтін реалі бір қызына бір бірдеңесін саған сияқты ғой соған қарағанда так опа так емае не істеп жатыр бұл мен жасай аламын ба дейді I choose за Put my Minecraft bed next to yours дейді так ал мына видеоны көрейік ух ты гаст өзі өтіп кетті ма не істеді өтіп кетті ма мә ма не сонда е мое пипец все болды өлді ма а жоқ өлген жоқ. Базар жоқ ойнап тұр ғой мына достар хардкорда еще базар жоқ базар жоқ ойнап тұр мына жігіт кәдімгі <клакл> ал давайте достар құмнан жасалған пушканы көрейік менің ойымша бұл қызықты видео болу керек давайтем қаншама құм түсіп жатыр үстіне қазір көреміз қандай не болатынын мен маған қызық болып тұр пушка болады қазір так е ме базар жоқ қараңыздар қаншама е мае метрге ұшып кетті мына құмдар базар жоқ достар бұны даже қару ретінде қолдануға болады достар мынаны қараңыздар біреу дейтін жительдердің текстурасын ауыстырып тастағанда мынандай қылдыртып тастаған майнкрафтта достар бұл шынымен де күлкілі бірақ білмеймін достар мен мұндайға ауыстырмас едім бірақ бір жағынан күлкілі бірақ бір жағынан қорқып кететіндей сияқтысың түнде мұндайды көрсең да басын қарашы кішкентай болып кеткен я типа мынау достар мұрны ғой негізінде сол мұрнын басы қылдырып жіберген жительдің <секс> ба адамдар істемейтіндер жоқ уау мынаны қараңыздар біреу дейтін TNT-ді осындай 3D қылдырып жасаған осындай керемет текстурамен жасаған мынаны қараңдаршы қандай әдемі болды вау міне шынымен де достар тнт осындай болатын еді бір адам дейтін базальт дейтін блоктан осындай керемет заттар жасаған қараңдаршы бір какой то бір символға ұқсайды білмеймін бір какой то реально достар бір сурет салуға болатын сияқты как будто бы блин қызығыр салған екен мен мына базальт дейтін блокпен әлі ештеңе жасап көрген жоқпын бірақ бірақ бұл менде бірдеңе жасауға болатын сияқты ал мына видеоны көрейік ал не болатынын көреміз че то құлайтын сияқты ғой бұл кейіпкер менің ойымша ә, неге топормен ә, what топор қашып кетті ма не түсінбедім ей Әм... ә, қылышпен ә, сенде күрек тұр ғой неге қылышпен алып жатсың оны қазір қашып кететін қылышы да қашып кетті мұндай болып көрді ма вообще сіздерде майнкрафта жазып кетіңдерші комментарийға мұндай вообще бола ма болмай ма неге мына жігітте болып жатыр ондай қазір күрегі де қашып кететін сияқты ғой да дұрыс қолданбағансың оларды иә бәсе ә, ә, одаға қашып кетті енді все болды инструментсіз қалдым бро өзің кінәлісің оларды дұрыстап қолдану керек еді өздерінің несіне байланысты достар осы постройканы бір адам он сағат жасаған так что достар көріп кетейік еңбегін бағалап кетейік ал кеттік қызықты болатын шығар деген ойдамын так вау давайте че қызық болатын сияқты бұл ухты қараңыздар музыкамен кәдімгі базар жоқ бірақ мен музыканды с алып тастаймын иә ә? өйткені бізде авторский права бұзылуы мүмкін ю лук хей деймін айт. юu синк think... сен ойлайсың сен сен ә, фриксің деймін ма ай лет ми маған айтуға берші ойлан дейді немесе мен саған мен сені кинг дейді да кик дей ма айт в общем давайте достар аударма қояйық просто көрейік бұл видеоны емое мынаны қараңыздар мен көзім ауырады осындай видеолардан прям айналатын видеолардан вообще басым ауырады менің герлс дейді е uh, мое қай жаққа кетіп жатырмыз біз вообще түсініп бара жатқан жоқпын майнкрафты базар жоқ базар жоқ осындай жасайтын адамдарға таң қаламын мен мұндай жасауға ерінер едім достар он сағат уақытымды кетіру осындай постройкаге просто достар біреуге сообщение жазып жіберуге болады ғой бұның бәрін жасамай жазуменау like wow, достар мынаны қараңыздар біреу дейтін үйін салған майнкрафтта и соны біреу суретін салған ссын шын өмірде қараңыздар шыныменде жақсы шыққан да даже майнкрафтты да анау жақсы шыққан екен хм, жақсы идея жалпы негізінде вау достар мынаған қараңыздар емае бұл достар незеритовый меч қой достар егер де шын өмірде болса әрине ол қараңдаршы қандай әдемі бұл қылыш е мен мындай қылыш сатып алар едім болса қараңызшы қандай әп әдемі достар да ал бұл достар менің ең алғашқы күнім майнкрафтта <laughs> дәл осылай болды майнкрафтта жердің астына кіріп кеткенски и жан жағында осыны дауысын естіп осылай отыратын болдым о майнкрафт торт дейсің да иә осындай майнкрафттан жасалған торттардың біз бірнешесін көрген болатынбыз осы сайттан и тағы да біреуін көріп жатырмыз енді блин че то тамақ ашып кетті осы нені көріп тортты көріп и так қарным ашып отыр енді бізге еще тамақтың суреттерін шығарып бастады ал бұл достар өмірдегі ең қате бірі алмаздан алмазный мотыга кімнің ойына келіп мындай вообще вау <coughs> мынаны қараңыздар біреу дейтін атак титановтағы қаланы майнкрафта жасаған блин қайдан жазып алуға болады мына картаны мен ойнайр едім бұл картада қараңдаршы қандай әдемі жасалған шынымен де так титановтағы шынымен де дәл солай жасаған ема қайдан тапсам болады бұл картаны достар ема жазы ойнағым келіп бар жатыр бұл, бұл картада ал давайте достар мына видеоны көрейік мына видео қызық сияқты деп ойлаймын не мынау ақ бөлмелер какой то так мұнда кіріп кетті Өм, бұл лабиринт па не бұл походу я лабиринт сияқты бұл Өм, мәлші лабиринт мен вообще лабиринттар ұнатпаймын мен мына жерде басым айналып кетер еді мұндай карта ойнасам <laughs> блин мына суретке қараңыздар қандай керемет әдемі зачаровальный столға декорация жасаған әртүрлі кітаптарды жан жағына орналастырмаған а былай типа ұшып тұратындай сияқты қалдырып жасаған де өте әдемі екен ал сіздер мынаны қараңыздар е мае бұл сүйіктің басын қараңыздар қандай реалистично салынған бұл дейтін егер де білсеңіздер майнкрафтта осындай сурет бар ғой егер де білсеңіздер соның бұны бұл, бұл кішкене реалистичный түрі сияқты походу е қараңыздар қандай реально күшті жасаған бұны ал бұл достар не екенін білесіздер ме бұл дейтін құбыжықтар әлемі құбыжықтар әлемінде менің 5 минут сайын өле бергендегі реакциям сурет де жақсы шыққан қараңыздар сен шаршап тұрған сияқты көрінесің торт жеп ал дейді Әм... давайте көрейік ті бұл видеоны уау Әм... достарн қарашы қандай автоматика жасаған майнкрафтта блин неге мұнда тамақ туралы видеолар көбейіп кетті мен шынымен де достар қарным ашып кетті и достар мен қазір тамақ ішуге де кететін шығармын в общем достар онда осымен аяқтаймын бұл видеоны сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын не болса да достар видеоға лайк басып жіберіңіздер арнаға тіркеліңіздер тіркелмеген болсаңыздар кішкене осын көңіл күйлеріңізді көтерсе кішкене осын уақытыңызды қызықты өткізсеңіздер онда мен өз мақсатымды орындадым деп ойлаймын сіздермен бірге болған нұрлан қалам келесі кездескенше сау болыңыздар